Сәлем достар, бүгінгі видеода осындай шаблонның эскизін қайдан алдық, суретті қалай қойдық, рамкаларды қалай қойдық, сол жайында видео болады. Міне осындай подушечка бомбонерка, қазір осының дизайнын қалай жасадым, соны көрсететін болам. Және де мен каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода осындай хит копилка жайында қалай жасадық, сол жайында видео болатын болады. Сол үшін менің YouTube каналыма подписаться етуді ұмытпаңыз. Өйткені мен YouTube каналымда әртүрлі обучающий видеолар шығып тұрады. Енді қазір біз шаблонымызды жасайық. Ең алдымен бізге Pinterest программасына кіру қажет болады. Pinterest программасын ашып, поисққа шаблон бомбонерки деп жазасыздар. Шаблон бомбонерки. Міне әртүрлі шаблон бомбонерка түр-түрі шықты. Міне осындай. Қазір ішін қарап іздейтін боламыз. Мысалы, мынау тортиктің бомбонеркасы. Мне примерно осындай бомбонерка керек, но оның качествосы не очень. Сол үшін сол фотоның астына түсеміз и іздейтін боламыз. Қазір тауып алайық. Примерно ұқсайтын фотоны. Мынау примерно ұқсайды, міне мынау да ұқсайды, но бізге кішкене ашатын жері керек болады. Сол үшін қазір басқасын қараймыз. Міне осындай керек болады. Төбесіндегі 3 точканы басасыздар. 3 точканы басып, скачать изображение деп тұр. Сөйтіп әртүрлі бомбонерканы өздеріңізге сақтап алсаңыздар болады. Енді мынау фотомыз жаңағы галереяда тұр. Енді келесі фотоны қазір казашка арт деп жазамыз. Өйткені қыздың суреті керек болады ғой. Также мынау Pinterest программасы. Казашка арт деп өзімізге ұнаған суретті таңдап аласыздар. Мысалы, мынандай суреттің астына бассақ, осының астында әртүрлі. Анау жолы осындай бомбонерка жасаған болатынмын. Қазір осы жолы кішкене басқа бомбонерканы көрсетейін деп шештім. Міне Pinterest программасында көріп тұрғаныңыздай көптеген бомбонерка жасау үшін әртүрлі фото, фондар бар. Міне скачать демді болды. Енді бұл суреттердің бәрі сіздің жаңағы өзіңіздің галереянызда тұр. Екі фотоны скачать етем, өйткені екі түрлі бомбонерка көрсетем. Екі түрлі дегенде сол бір дизайнда, но екі түрлі. Енді қазір фоновое изображение ою деп жазам, немесе фон ою деп жазсаңыз болады, без разницы. Енді кішкене ою бар, сондай фон іздеймін. Қазір тауып аламын. Примерно осындай белый фон керек болады. Жаңағы айтқандай, төбесінде 3 точканы басып, сохранить етіп аласыз өзіңізге. Енді қазір бізге шығып келесі бомбонеркамызға жаңағы цветы сияқты примерно фон керек. Қазір цветы деп жазам. Цветы фон деп жазсаңыз да болады. Қазір цветы фон. И вот, әртүрлі цветочный фондар шықты менде. Примерно яркийін таңдап аламын, осындай нормальный. Төбесіндегі 3 точканы көріп тұрсыздар, соған басып, скачать изображение дейсіз. Жаңағы скачать изображение деген фотоларымыз барлығы біздің галереяда тұр. Енді Magic Eraser деген программаны ашамыз. Өткен жаңағы қыздың фондарын, белый фоны бар, соларды алып тастау керек бізге. Қазір мына жерде Magic Eraser'да реклама. Фотоға басып, жаңағы скачать еткен фотоларымызды сол жерге қоямыз. Мысалы, бірінші фотомыз мынау болды. Осының артқы белый фонын алып тастау керек бізге. Қазір жай ғана допусқа басасыз да, алып тастайсыз осылай. Жай баса саласыз суретке, қай жері ұнамайды, сол жерді баса саласыз да, и осылай болып шығады. Астында процент тұр, соны өзіңіз фотоға байланысты регулировать етесіз. Және де егер де суретте бір важный элементтер алын қалса, онда восстановить деген астында карандашик тұр, соған баса саласыз да, жетпеген элементіңізді сала саласыз. Мысалы, мына жерде күннің кішкене жарты салын қалыпты. Міне осылай біздің фонымыз төбесінде галочка жоғарғы қарап тұр, соған басып скачать, сохранить высокого качества дейміз да. Все. Енді біздің бұл фотомыз біздің галереяда тұр. Енді келесі фотомызды да осылай жасап аламыз. Дәл солай жасайсыз да, жаңағы бірінші көрсеткенде. Енді бізге Pixar программасына кіру қажет. Жаңағы фоны дегенге басасыздар. Фоны дегенде белый фонды таңдап алып, инструментіға басып, обрезатьқа басып, 3-4-ті таңдайсыздар. Готово
Енді бізге жаңағы өзіміздің фонымызды қою керек. Добавить фотоға басып, осы фонды қойып аламыз. Осы фонды осылай қойсаңыздар да болады. Немесе кішкентай бомбонерка жасағыңыз келсе, прям кішкентай подушечке, то бұны бір параққа 2 рет қойсаңыз болады. Мысалы, былай қоямыз, төбесіндегі копияға басып, екінші міне осындай мини бомбонеркалар жасасаңыз да болады. Немесе осындай үлкен жасауға да болады. Мен үлкенін жасаймын, өйткені, чтобы видеода анық көрініп тұрсын детальдары. Енді осыны сақтап аламыз өзімізге. Готованы басып, стрелочканы басып, міне, енді бұл программадан шығып, Magic Eraser'ға кіріп, жаңағы белый фонымызды алып тастау керекпіз ғой. Сол қай жерін алып тастаймын, соған баса саламын да, болды, алынып қалады сол белый фоны. Іші пустой, енді ішіне қалаған фотоны салсақ болады. Жаңағыдай сохранить, высокое изображение дейміз. Енді қайтадан бізге Pixar программасына кірдік. Міне Pixar программасының ішіндеміз қазір. Енді бұл шаблонымызды аштық қой. Енді рисовать деген таңдаймыз. Рисоваттың ішінде добавить фото деген бар. Именно рисоваттың ішінде. Сөйтіп жаңағы фонды, міне, енді жаңағы басында, видеоның басында жүктеп алған фонымызды қоямыз да, размерін келтіріп аламыз. Төбесінде 2 4 тұр, соған басып, астыңғы фонды жоғарғы қарай жібересіздер. Жай пальчиктің ұшымен. Өте оңай. Міне біздің фонымыз енді осы фонның ішінде тұр. Міне, любой фотоны осылай салсаңыздар да болады, өте ыңғайлы, ештеңке ұштары, ештеңке шықпайды. Енді қазір добавить фотоға басып, қыздың суретін қою керекпіз. Қазір добавить фотоны таңдаймын. Обычный добавить фото. Міне, осы қызды алдым да, енді бомбонерканы астына алып келем. Кішкене ұзартсаңыз да болады, қысқартсаңыз да болады. Өзіңізге қалай ыңғайлы, солай жасайсыздар. Міне осылай қойып алдым. Енді төбесінде осы қызға басып, 2 точка тұр, соған басып, копияны басасыздар жай ғана. Копияны басып, бұлай бұрып аламын да, келесі жағына қоямын. Егер видеоны мұқият қарасаңыздар, барлығы түсінікті. Міне осылай қойып алдым. Мынау қызды ана жақына қойса да болады, немесе осылай бір-бірін түсінеді. Енді қазір стикерін таңдап алдым. Соның ішінде рамка деп жазам. Рамка деп жазып, өзіңіздің қалаған рамкаңызды таңдап алсаңыз болады. Бұл жерде рамканың түр-түрі бар. Егер де былай іздеп қарасаңыздар, көптеген әдемі рамкалар шығады. Немесе рамка цветі де таңдауға болады. Міне осындай рамкамды алдым. Енді осылай қойдым. Қазір енді шетіне, қыздың шетіне қарай қойып шығам. Размерін барлығын өзіңіз дұрыстайсыз. Енді қазір прозрачно деп тұр. Мысалы, усилениеға да басса болады. Усиление жаңағы рамканың белый фоны алынып қалады бұл жерде. Но мен обычныйды таңдаймын. И прозрачностьтың кішкене төмен түсіремін. Өткені кішкене белый оттенок беріп тұрсын деп. Міне. Чтобы артындағы фоны да көрініп тұрсын. Міне осылай созып алдым. Енді төбесіне басып копия жасап алам. Міне келесі бетіне қоя салам жай ғана былай. Міне біздің бомбонеркамыз дайын. Енді осы жерде тексті де жазсаңыздар болады. Қалаған тексті жазып. Бірінші бомбонеркамызды жүктеп аламыз, сақтап алу керек. Төбесінде стрелка тұр. Астына қарап тұр. Сол стрелкаға басып, скачатьты басасыздар, болды. Өте оңай жасау шаблонды. Бұдан да басқа шаблондар жасасаңыздар болады. Енді қараңыздар. Міне біздің шаблонымыз. Қазір енді басқа түрін жасайтын боламыз. Міне жаңағы пустой вариантты алдым. Енді қазір добавить фото емес, рисоваттың ішіне кіреміз. Рисоватьқа басамыз, соның ішіндегі добавить фото. Мұқият болыңыздар. Именно рисоваттың ішіндегі. Міне жаңағы Pinterest'тан жүктеп алған фонымызды қойып аламыз. Примерно размерін келтіреміз. Примерно дегенде, қара линиялары көрінбеу керек. Ато қара линиялары көрінсе, онда сіздің бомбонеркаңыз пустой болып қалады. Төбесіне басып, фонымызды жоғарғы қарай жібереміз. Міне, біздің фонымыз дайын. Енді қазір қызды қоятын боламыз. Обычный добавить фотоға кіреміз. Добавить фото деп галереядағы суретті қоямыз.
міне осылай қойып алдым. Тура жаңағыдай бірінші көрсеткендей дәл солай барлығын қойып шығасыздар. Міне енді төбесінде 2 точкаға 4 пүшті тұр, соған басып копия жаса саласыздар. Міне қазір бұрып аламын. Дәл осылай бұрам. Осы жолы екінші жағына қойдым. Енді сол PicsArt'ың ішінде стикерға басып, рамка, мысалы цветы деп жазамын, или рамка цветы. Өздеріңіз білесіздер, осының ішінде әртүрлі рамкадағы гүлдер бар. Осының ішінен біреуін таңдап аламын қазір. Примерно нау кішкене онша емес көрінетін сияқты. Сол үшін X-қа басып, басқа стикерді таңдап аламын. Примерно осы күшті келетін сияқты. Міне, осыны таңдадым. Енді кішкене размерін кішірейтіп аламын. Міне осылай орнына қойып алған соң копия жасап келесі бетіне қоямын. Осы менің видеомды көре отыра, сіздер басқа да бомбонерка жасай аласыздар. Мысалы, қыз ұзатуға, сырға салуға арналған бомбонерка болса, сіздер мысалы детский форматта бомбонерка жасай аласыздар. Бомбонерканы жасау өте оңай. Міне бұлай қойып алдым, енді копия жасап келесі бетіне қоя саламын. Енді готованы басам. Готованы басып, астында стрелка қарап тұр, астына қарай соны басып, сохранить фотоны басам, болды. Енді бұл фотомыз біздің галереяда тұр. Енді қазір осының сборкасын жасайтын боламыз. Сборкасын екінші бөлімде көрсететін боламын. Егер де менің каналым ұнаса, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Всем пока!